Çakırgan her bir joybar hem baslamalar insan kadri uşun prinsipi tikarında. Birleşken Milletler Şülkeminin Özbekistan Respublikasındağı Ravajandıru Bağdırlaması hem Japonya Yelşihanası vakilleri Respublikamızdağı bir qatar kala hem rayonlarda bolıp, halktın jasau jağdayların jaqsılau maqsetinde türlü joybarlarga ülken ülüs qospaqta. Aral Teniz aymağındağı korşağan ortalıktın ınamsız təsirinden jabırlengen aul halkının ekologiyalık, ekonomikalık hem densaulıklı saklau tarafındağı kaupsizliğin tämeliu arkalı olardın turmız şarayatı mümkünçliklerin bekkemleu. Birleşken Milleti Şülkeminin Ravajandıru bağdarlaması hem Halktanu fondunun birgeliktegi bağdarlamaları tikarında Karauzek aul buharaları jinindağı korumlu aulı hem Madeniyat aul buharaları jinindağı ötegen aullarında dussuzlandıru stansiyaları iske түсірілді. Бұл станциялардың ашылу салтанатында сөз алған район әкімлігінің уәкілдері бағдарлама тикарында әмелге асырылып отырған бұл жұмысларды шөлкеместірушілерге міндеттаршылығын білдірді һәм алдағы уақытта бірге істесуге таяр екенін айтып өтті. Сондай-ақ ләжда Өзбекстандағы Япония елшіханасының бірінші орынбасары Тайя Сато ханымда сөз алып, бағдарламаның тикарғы мақсаты һәм де әмелге асырылып отырған жұмыслар бойынша мағлұмат берді. Бұл бірге істесулердің еле ұзақ давам ететін ұлығын атап өтіп, ауыл халқын бұл жаңалық менен құтылғады. Бұндан соң мемалар ісленген құрылыс жұмыслары менен танысып, судың сапасына жоғары бағасын берді. Баспақрандардан су ішетіндік олардың бәрі бұзылып, міне енді бүгін таза ішімі суы ашылып атырыпты. Бұрын халқада бір жүдә бұның балаларымызға, бір жүдә бұның сулардың бір патасыланып, төңіп барады. Міне енді әзір денсаулығымызға да жақсы болады, халқа да жақсы болады. Бұрын су aşı sularda içip sulardan bir azında avruların payda bolup atırıp edi. Mayda ballarımız işe vurup yeni memleket taza şimdi su olup bu da kalesi hemmesi yaşıp getirdi. Rahmet, bereket ağlar. Сондай-ақ мемалар Бірлескен Мемлекеттер Шөлкемі Рауыжандыру бағдарламасы һәм Халықтану фондының біргеліктегі бағдарламасы шеңберінде әмелге асырылып отырған Бердақ ауыл бұқаралары жиынында жасаушы Үргенішбай Өтеевтің пал харишілік жойбары менен де жақыннан танысты. Былтыр 2021 жылда ООН тарапынан Бірлескен Мемлекеттер Шөлкемі тарапынан проектке қатынасқанман, һәм сол проектте өз проектімді жақлап 10 яшик ұтып алғанман. Neki su bu yaşıkların önemi boyunca bugün seminer kengesi olup atırıp da neki bıltır bu yaşıkların sezonda üşürütten her kaysından her perigonkı de yüylü yüylüden 100 yüylü gula müyot alğanımız hem onu bazırga çıkarıp özümüzden so yıl atlı punktlerimizde satıp hizmet görsütken biz. Neki en bir yılgam her yerimizden jağdayı jaman emes kuda halesi hazırın gözünde neki men hazır 6 yaşı kosup atırmak 16 yaşı kılıp ендігі жылы бұны 20 яшы қылып көбейтіп, өз әрекетімізді, іспілермелігімізді аравожландырудың тараптарымыз. Мінекей Бірлескен Милеттер Шөлкемінің ағзаларына бүгінгі мінекей проектілердің басшылары келіп отырыпты. Бұларға міндеттеріміз осындай проектілерді елде көбейтіп, жұмыссыздар жұмыспен бәндпен тәмелеп, осындай проектілерді елде көбейте берсе, біз бұларға міндеттеріміз һәм рахметлер айтамыз. Демек, Қараөзектегі және екі ауыл таза ішімлік суыменен тәмеленді. Ал бұл бағдардағы жұмыслардың дауам етуі алыс аймақларда жасаушы халықтың тұрмыстан разы болып жасауына негіз бола береді. Бірлескен Мемлекеттер Шөлкемі һәм Япония елшіханасы уәкілдері дәсіліп, Бозатау районындағы Көксу ауыл бұқаралар жиыны аймағында жайласқан Қалмұрат Бажман фермер қожалығындағы сүтті қайта ісілеу қарханасында болып, Бірлескен Мемлекеттер Шөлкемі қаржыландыруы есебінен орнатылған сүтті қайта ісілеу үскенелердің ісілеп шығару қуаттылығы һәм қолайлықлары сондай-ақ халықты жұмыспенен тәмелеу ісілерімен жақыннан танысты. 5-6 түр мақсулатларды шығарып бастадық. Сүтіне şu fermanın özünde yetiştirildi. Şu fermada yetiştirilgen sütten şu buna Türkiye'den getirilgen üskeneler arkalı işleri vardır, maksulatlar. Buna sütü muzlatkıç, şu fermada sağolgan sütü akil ana şu ilişte belgeli müddet saklanıp, soğutulup olsun kayta işleniydi sektör içinde. Buna Çınbay, Bozatau tümen magazinlerine yetkizip atırmız. Keyingi vaqtta yine buna sütü köbeyip atır, mallarda sanını köbeytirip, sütü köbeytirip atır. Avuldanam başka yine koşumca nelerden süt çiğnep, süt maksulatlarda köbeytiremiz degen niyetlerimiz var. İşlep çıkarı kuvvetini küşeytirip, yine işçilerde cumhur bilen teminli maksat kılıp koyduk.
Bundan соң уәкилләр Бозатау поселкы абхралар җыйнай аймагында җирләшкән Бозатау рауҗландыру җавапкершлеге чекленгән җәмгыятенә карасылы. Азык-аукат өнүмләрен саклау комплексендә булды. Бул орында җәмгыят тарафыннан Бозатау халкына тораклы түрде азык-аукат җиткерип бирүдә азык-аукат өнүмләрен саклаучы комплексның искерлеге, халыкка кулайлыклары һәм имканиятлары менен киң түрде танысып, сәүбетләшүләр алып барды. Әхмәтлесе районда булган уәкилләр Еркиндария авыл абхралар җыйнай аймагындагы агаден елаты халкының көптен күткен машқалаларының бірі болып келген ішімлік су мәселесіне шешімі. Яғни таза ішімлік су жеткеріп беру ұмаратының ашылу салтанатына қатынасып, ұмараттың қолайлықлары менінде жақыннан танысты. Бұл елатқа ішімлік су жеткеріп беру жойбарының әмелге асырылуы тикарынан бірлескен мүлкетлер шөлкемі қаржысы есабынан құрылды. Бірлескен мүлкетлер шөлкемі һәм Япония елшіханасы уәкілдерінің кезектегі мәнзілі сол аймақтағы Бозатау районы халық білімдендіру бөліміне қарасты 7-ші салы ұлыма білімдендіру бөлімі мектебінің филиалы болды. Мималлар бұл орында филиал мұғалімдері һәм ата-аналар менен сәубетлесіп, класс бөлмелерінің қолайлықлары, оқушыларға жаратылған имканиятлар һәм құрылыс жұмыслары менен де жақыннан танысты. Бірлескен мүлкетлер шөлкемі һәм Япония елшіханасы тарапынан халық игілігі үшін қызмет ететін жойбарларды әмелге асыруда һәрбір пұқараның пікір һәм ұсыныслары әнабатқа алынды.